Сәлеметсіңдер ме балалар? Бүгін қазақ тілі 3 сынып 30 сабағын талқылаймыз. 43 тапсырма. Кестедегі сөздерді оқы. Қала, құрал, қырман, қағаз, қайық, қалық, хикая, хан, хат, хабар, қаһарман, жиһаз, гаухар, жиһангер. Қ, х, қ дыбыстарының айтылуын өзара салыстыр. Олардың айтылуындағы ерекшелікті байқа. Қ және қ әріптері бар сөздерді көшіріп жаз, олардың жазылуын есте сақтаңдар. Қ және қ қатаң дауыссыз дыбыстар. Қ сөздің басында және ортасында кездеседі. Қан, саяхат. Х сөздің ортасы мен соңында кездеседі. Гаухар, мәшһүр, мох. Келесі жаттығу. 44-ші жаттығу мәтінді тыңда. Ізет. Сәбира әжей немересі Ғадишамен көшеде келе жатқан. Алдарынан бір жас жігіт шыға келді. Сәбира әжей оны күтіп тұрды. Әже, өте беріңіз, деді жігіт. Жоқ, сен өт, балам. Жол сенікі. Жігіт өтіп кетті. Ғадиша әжесіне ренжіді. Өзінен кіші жігітке жол бергені несі? Әйел адам ер кісінің жолын кесіп өтпес болар, қызым. Ата-бабадан қалған салт солай, деді әжей немересінің ойын сезгендей. Ғадиша ойланып қалды. Мәтін неліктен ізет деп аталған деп ойлайсың? Өз ойларыңды айт. Өзіңнің үлкен адамдарға жол бермеген кезің болды ма? Мәтіннің ізет деп аталуының себебі онда үлкенге, ер адамға деген құрмет, әдеп туралы айтылған. Сәбира әже немересіне ізеттілік, яғни әдепті, сыпайы, мәдениетті болуды үйретіп тұр. Ол ер адамға жол беру арқылы өзінен үлкенге де, ер кісіге де құрмет көрсетудің халық дәстүрі екенін түсіндіреді. Сондықтан мәтін ізет деп аталған. Себебі оның негізгі ойы адамның ізетті, тәрбиелі болуы. Ал екінші сұраққа жауап, өзіңнің үлкен адамдарға жол бермей қалған кезің болса, ол әдейі емес. Байқамай болуы мүмкін. Кейін ойланып, үлкенге жол беру дұрыс сыйластықтың белгісі екенін түсінуге болады екен балалар. Енді келесі жаттығуды орындайық. 45-ші жаттығу. Сөздерді көшіріп жаз. Шақан, қаһарман, марқабат, қалық, хоккей, қанталапай, қала, қырман және қағаз. Сөздердің мағынасын түсіндір. Түсініксіз сөздердің мағынасын түсіндірме сөздіктен біліп ал. Өзің қалаған сөздерді қатыстырып сөйлем құра. Жақан, дүние, әлем деген мағынаны білдіреді. Қаһарман, батыр, ер жүрек адамды айтамыз. Мархабат, мейірім, рақым, ізгілікті білдіреді. Қалық, ел, жұрт, ұлт. Хоккей, мұз үстінде немесе алаңда аяқпен ойналатын спорт ойыны. Қанталапай, ұлттық ойынның түрі. Қала, елді мекен, үлкен тұрғын орнын қала дейміз. Қырман, астықты жинап, бастырып, кептіретін жерді айтамыз. Қағаз, жазуға, сурет салуға арналған материал екен. Енді сөйлемдер. Бірінші сөйлем. Біздің қалада жаңа спорт кешені ашылды. Ержан нағыз қаһарман бала, ол достарына көмектесті. Әжем бәрімізге марқабат пен мейірім көрсетеді. Қалық Наурыз мерекесін қуанышпен қарсы алды. Балалар алаңда хоккей ойнап жүр. Далада қырман басында еңбек қызып жатыр. Соңғы сөйлем. Біз қағазға сурет салып отырмыз. Міне, берілген сөздердің барлығына осылай сөйлем құрасақ болады екен балалар. Көп нүктенің орнына керекті сөзді қойып, жаңа сөздер жаса және бұл сөздердің мағынасын түсіндір. Көп нүктенің орнына мына сөздерді қойсақ болады. Ас, қана.
кітапхана, мейрамхана, дәріхана, шайхана және соңғы қонақхана. Енді бұл сөздердің мағынасын түсіндірейін. Асхана тамақ ішетін орынды айтамыз. Дәріхана дәрі сататын орын. Ал кітапхана кітап сақтап оқитын орын, кітапхана дейміз. Мейрамхана тамақтануға арналған қоғамдық орын. Ал шайхана шай ішетін орын. Соңғы қонақхана қонақтар тоқтайтын орын, яғни қонақ үйді біз қонақхана деп те атайды екенбіз. Мағыналары барлығы белгілі бір іс-әрекет жасалатын орынды білдіреді. Хана дүбірі әр сөзде үй, орын мағынасын береді екен балалар. Сау болыңдар.